Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыс бойынша экология департаментінің басшысы Марат Құрманбаев. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап жолдасаңыздар болады. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Марат Ердәулетұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы биыл елімізде осы қоршаған ортаны қорғау саласының құрылғанына 30 жыл толып отыр. Ал біз сізді осы сала құрылғаннан бері еңбек жолыңызда табиғат қорғауға арнап келе жатқан білікті маман ретінде жақсы білеміз. Енді осы орайда жалпы сәл осы департаменттің құрылу тарихына сәл ойыссақ. Жалпы бұл департаменттің құрылу қажеттілігі біздің өңірде. Жалпы оның құрылуына жалпы не түрткі болды? Қоршаған ортаны қорғау саласында заңнамалар содан бері қалай жетілдіріліп келе жатыр? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Рахмет. Енді бұл шын мәнінде қоршаған ортаны қорғау саласының құрылғанына 30 жыл толып отыр. Бұл неден туындады? Өйткені кеше кеңес одағының кезінде мына жалпы мына экология салаға өте ондай бір маңызды шара ретінде қабылдаған жоқ. Мысалы айта кетейік, мына арал проблемасының туындауы ол өзі тек қана біздің Қазақстанның төңірегіндегі мәселе емес, экологиялық. Ол сол Сырдария, Амудария өзенінің бойындағы 5 миллион халықтың әл ауқатына, табиғаттың жалпы жағдайына тікелей әсер етті. Мысалы жер тозды, теңіздің суы ащыланды, сол жердегі мына мекен еткен судағы балық қорлары, жануарлар дүниесінің барлығы сол экологиялық проблема нәтижесінде өзінің былай оларды экологиялық неге ұшырады деп айтуға болады. Сондай ақ мына өздеріңізге белгілі 1986 жылы Чернобыль апаты болды, авария болды. Мысалы сол апаттың өзі қаншалықты сол жерде қоршаған ортаға, адам денсаулығына, одан кейінгі мына өзіміздің Қазақстандағы мына семей сынақ полигоны жасырын құпия түрде жүргізілген осының бәрі айналып келгенде бір мемлекеттің былай экологиялық мәселе емес, оның шекарасы болмайтыны, ол көрші мемлекеттерге де былай әсер ететіні. Нәтижесінде қарап отырсаңыздар, бүгінгі күнге шейін сол зардап шеккен мына семей полигонындағы, мына Чернобыль апатындағы халықтың денсаулығын әлі күнге шейін сауықтыруға алып келгені мінекей осы біздің құрылымның жаңағы құрылуына алып келді. Бұл өзі 1988 жылы кешегі Совет одағы дейміз ғой, кеңес одағында ол жылдың басында 87 жылы құрылды. Табиғат қорғау жөніндегі кеңестік комитет болып, бұдан кейін сол жылдары республикалық табиғатты қорғау жөніндегі комитеттер тиісінше облыстағы және аудандары құрыла бастады. Оған осы құрылымның маңыздығын ескере отырып көптеген былай құқықтық механизмдер берді. Салынып отқан құрылыс орындарының жобаларына алдын ала экологиялық сараптама жүргізу, оның бағалау, оның қоршаған ортаға әсерін шектеу деген сияқты, сол сияқты құрылымдарды бекітіп, осы мінекей саланың қазір қызмет жасағанына қазір мінекей 30 жыл толып отыр. Жалпы 30 жылдың көлемі болды ғой енді саланың жұмыс жасап келе жатқанына. Енді негізінен біздің халық осы экология деген сөзді естімей өскен ұрпақ қой. Енді осы жалпы ғылым мен техниканың да шапшаң дамуы, технологияның дамуы да өз ретінде өнеркәсіптің дамуына, өндірістің өркендеуіне жол ашты да, дегенмен оның экологиялық тұрғыдан алаңдауына біршама негіз болды. Солай десек болады ғой? Солай болады осылай. Сондықтан қазіргі негізгі бағыттарыңыз, жұмыстарыңыз осы өндіріс кәсіпорындармен қазір тығыз байланысты, е? Сіздердің жұмыстарыңыз. Енді кез келген шаруашылық қызметтің немесе өндіріс объектілерінің қоршаған ортаға теріс әсер болады. Ол мына бүгінгі күні қоғамда мына өндіріс дамып жатыр, біздің экономикамыз дамып жатыр. Ол мына біздің табиғи ресурстарды пайдалану арқылы болып жатқан нәрсе. Сондықтан да мінекей бұл табиғи тепе-теңдікті сақтап отырып біздің осы бірден бір осы құрылымның міндеті болып табылады. Жалпы биосферадағы жаратылыстың тепе-теңдігі, тепе-теңдігін сақтап қалу. Осы бүгінгі қолданыста заңнамада бәрі қарастырылған. Осы мәселеде реттейтін арнайы құрылым осы біздің құрылым болып табылады бірден бірі. Негізінен енді біздің сыр елі бұл аграрлық аймақ. Жалпы осы соңғы 20-25 жылдың көлемі десек болады шығар. Енді мұнай мен газды, уран өндіру, қайта өңдеу саласы сол осы салаларға үлкен көңіл бөліне бастады. Енді осы ретте
Негізінен, нау, 30 жылдық тарихында сала, негізінен, қандай жұмыстармен атқарылды осы салада? Жалпы, осы өздеріңіздің мамандармен атқарылған негізгі жұмыстарға осы бақыттағы тоқталып өтсеңіз. Енді біз құрылған жылдары, мысалы, 88 жылы құрылса, 93 жылға шын ешқандай заңнама болған жоқ. Өйткені, өзі бір сонда өтпелі кезең болды. 93 жылы ең алғашқы рет біздің Қазақстан Республикасында айналадағы табиғи ортаны қорғау туралы заңы қабылданды. Бұл заң өзі кеше 97 жылға шейін ғана 4 жыл ғана қызметін жасады. 97 жылы қоршаған ортаны қорғау туралы заң қабылданды. Одан кейін келесі кезекте 2007 жылы экологиялық кодекс қабылды. Көрдіңіз бе? Айналдырған бір 10 жылдың ішінде бұл заң 3 рет өзгерді. Бұл неге байланысты отыр? Өйткені біздің жаңағы өзіміздің елбасымыздың саясатында біздің стратегиямызда жаңағы қалыптастыратын көздеген мақсатымыз жететін заңнамаларымызды жетілдіріп отыру керек деген сондай тұжырым болды. Ол әрбір заң, алғашқы заңдар кешегі мынау жалпы жекешелендіру кезінде реттейтін заңнамалар, одан кейінгі өндірістің даму сатысы, кейін мына экологиялық біздің кодекстің қабылдануы, бұл біз кейіннен әлемдегі бәсекелестік дамыған 50 мемлекет, кейіннен 30 мемлекеттің қатарына ену жөніндегі біздің өзіміздің ұстанымызды, сол біздің өзіміздің бағыт-бағдарымызды реттеп отыратын заң осыдан туындап отыр. Әлі күнге шейін 2007-тің қазір 11 жыл болғанмен экологиялық кодекс жылына бір 2-3 мәрте толықтырумен толықтырылып келе жатыр. Бұның өзі нені көрсетеді? Бұның өзі біздің өндірістің дамығанымызды, дамыған сайын оның қоршаған ортаға әсерін бәсеңдетуді, оны реттеп отыруды, жасыл экономикаларға жетуімізді, жасыл көрсеткішке жетуімізді қамтып, осы бағыт-бағдар беріп және талаптар қойып отыр. Соны реттеп отыр. Сондықтан да мінекей алғашқы жылдары жаңа айтып отырмыз. Жалпы бұл мәселенің актуалдылығы ескеріліп, жылдан жылға толықтырулар енгізіліп отырды. Енді менің сұрағым келіп отырған сізден, жалпы кейінгі жылдары осы жер қойнауын пайдаланушылар тарапынан ілеспе газды, факелдерде бейберекет жағу мәселесі тоқтатылды. Осы мәселеде өздеріңіздің, осы экологтардың үлесі қандай болды? Жалпы бұл өзіндік экологиялық ахуал жақсартуда қаншалықты нәтижелілігін көрсетіп келе жатыр? Енді мынаны айтып өтуге болады. Кешегі біздің, кешегі күнге шейін біздің облыс аграрлық сектормен дамып келді. Енді кешегі қазір 20-25 жылдың төңірегінде біздің өңіріміз өзі жер қойнауындағы байлықтар игере бастады да, оның соғырылым, соның салмағы қоршаған ортаға әсер етті бастады. Оның өзі өндіріс дамыған сайын экономика мен экология екеуі егіз ұғым сияқты менің үшін. Сондықтан да мінекей алғашқы жылдары осы мына алғашқы жаңағы барлау жұмыстарынан кейін ол жерде жердің астындағы мұнай қорының, газдың қорының жаңағы запастар, қорлар анықталғаннан кейін бір өндіру мына жер қойнауын пайдаланушы жаппай өндіруге кірісті. Осы ретте мына біздің көптеген табиғи мына қорларымыз ретсіз байланып келді, шығынға кетіп жатты. Мысалы ілеспе газдар алауларда жаңағы бейберекет жағылды, оны реттейтін тиісті экономикалық механизмдер болмады. Осы ретте мен енді департаменттің бұлай атқарған жұмысына мақтаныш ретінде айта аламын. 2003 жылы осы біздің экологтардың өзіміздің жаңағы өзіміздің ынтамызбенен, өзіміздің жаңағы тәжірибемізбенен ең алғашқы рет осы факелдерге, алауларға жанған газдарға, шығатын ластағыш заттарға арнайы ставка белгілендік. Бұл заңдағы қолайлы сәттерді пайдаландық, сөйтіп облыстық мәслихаттың аудиториясынан шығып осы ставканы белгіленгеннен кейін жер қойнауын пайдаланушылар жылма жыл 4-5 миллиардқа шейін айыппұл төлеуге алып келді. Енді біздің мәселеміз жаңағы негізгі принцип көп мөлшерде ластайсың ба, көп айыппұл төлейсің. Осы ретте олардың ойға салғаны, осы ретте біздің бір жүйеге келтіргеніміз, олар неғұрлым көп айыппұл салғанша біз қайтадан біз өзіміздің жобаларды қайта қарап жаңағы табиғи газ, жаңағы ілеспе газдар кәдеге жарату, одан жаңағы өнім өндіру, сөйтіп жаңағы қалған өзінің мұқтажына пайдалану, электр энергиясын өндіру деген сияқты жобаларды іске асырамыз да, ал қалған бөлігін жердің қойнауына қайта айдау жөнінде жобаларды кірістірді. Сөйтіп жалпы біздегі осы практика бізден 2 жылдан кейін барып мына Ақтөбе, мына Атырау, Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстар бізден көшіріп барып осыны жаңа іске қосты. Бұл біздің осы біздің тәжірибемізді сол 2007 жылдары болу керек, үкімет арнайы қаулы қабылдап осы жөнінде біздің қолданыстағы мәселемізді көшіріп соны үкімет қаулысын бекітті. Яғни біздің облыс алғашқылардың бірі болып, иә? 2009 жылы бұл салық кодексі енгізіліп
жаппай республикада осыны қолдана бастады. Бірден бір мәселеміз осы сондай. Мына қалаға газдың келуі де, мына Ақшабыла қызылорда газ құбырының салынуы қалаға... Оны халықтың игілігіне жаратуы да бар? Ең арзан газ біздің халық бірінші тұтынды. Осы мысалы мен экологтардың өздерінің бұлай сол кездегі бір қабылдаған шешімдер нәтижесі деп ойлаймын. Марат Ердәулетұлы, қазір бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Сауалымыздайық, әңгімемізді сосын жалғастырамыз. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Мен студия қонағына қояр сауалым. Мына біздің қалаға кіреберіс беткейде қоқыс тастайтын алаңда үнемі көк түтін болып қоқыстар өртеніп жатады. Енді бүгінде осының алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр ма біздің аймақта? Рахмет, сұрағыңыз орынды. Осы қала тұрғындарын әрдайым толғандырып жүрген, әрдайым шағым жасап жүрген бір сонда келеңсіз оқиға. Бұл бағытта біздің әрдайым бақылауымызда тұр. Дегенмен де мына қаланың полигонды сенімді басқару алған тұлғалардың тарапынан осындай кемшіліктер болып жатады. Оның кейбір себептері бар. Мысалы, сол полигонның өзінде біздің өзіміздің көзімен көргеніміз, мына қаланың тұрғындары кейде жаңағы қоқыстардың арасынан бағалы металл дейміз, немесе темір терсек өзінің қажеттілігін жүрген іздеу кезінде мына қағаз қоқыстар өртейді да ішінен қалғандарын сондай мәселе сондай өзінің пайдасы үшін сондай былай келеңсіз істерді жүргізіп жатады. Бірақ енді осы бағытта біздің әрдайым өзіміздің бақылауымызда тез шаралар қабылданып жатырмыз. Енді біз қанша айыппұл салғанымызды қанша сотқа бергеніміз ол жөнінде айтпай ақ қояйын. Енді мәселе осы төңірегінде. Енді мынау біздің қаламызға кіреберіс ауызда халықаралық дәліздің дәл енді қазір халықаралық дәлізде мынау елді ел жалғайтын жол болып тұр ғой. Дәл сол тұста біздің жалпы біздің экологиялық ахуалымыздың бірден бір көрінісі іспетті болып тұрады. Жалпы осыны бір болдырмау бағытында. Енді болдырмауда мінекей бұл енді жаңа өзіңіз айтқандай мынау халықтың жеке басына қажетті мәселелерден туындап отырған дүние дедіңіз. Соны ашып айтыңызшы. Енді сол жаңағы енді осыны болдырмау шаралары бар. Қазіргі күні енді біздің осы биылғы жылдың соңына дейін сол қалалық полигонда қазір қалдықтарды қабылдайтын және оны айырып тазалайтын кішкене зауыт салынып жатыр. Енді ол жаңа жылдың осы 1-90-да іске қосылады. Сөйтіп біздің осы жүріп жатқан кемшіліктерімізді жоюға сол жұмыс жасайтын негізгі бір жобалардың бірі. Сонымен қатар енді жаңағы сол полигонда қалдықтарды сұрыптау бағытында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Жылына сол 5000 тоннаның үстінде түрлі қалдықтарды айырып, мысалы қағаз қалдығын бөлек, пластмассасын бөлек, шыны қалдығын бөлек, ішіндегі басқа да бір қалдықтардың түрлерін неғып, содан кәдеге жаратып, тротуарына плитка жасап жатқан, немесе дорожный жаңағы не дейді, сондай қажетті бір тұрмыстық нелерді қабыл жасап жатқан кәсіпкерлер бар. Ол туралы былайша кеңірек қосымшада айтуға да болады. Мінекей бұл енді алғашқы шаралары. Енді бүгінгі айтқан мәселе өте орынды. Қалдық деген сөзден гөрі біз енді оны қайталама пайдаланатын шикізат ретінде көзқарасымыз қалыптастыруымыз керек. Бүгінгі күннің талабы да солай. Біз соған барамыз. Бүгінгі күні сол қоқысқа келген жалпы облыстағы жиналған 120 000 тонна қалдық болса, соның бір 6,5 000 тоннасы ғана кәдеге жаратылып жатыр. Бұл 3-45% ғана қарайды. 2030 жылға дейінгі бұл пайыз қайта переработка дейміз, қайта өңдеуі бұл 40%-ға шейін жеткізілетін сондай біздің жаңа стратегиялық көрсеткіштеріміз бар. Біз түбі соған келеміз. Қалдық біздің қалдық деген жалпы осы алдағы жоспарларда бар ма осы ашық полигонды жою төңірегінде? Енді біз мынау цифрландыру ғасырына бет алдық қой. Қазір технология дамыған кезең. Осы орайда жалпы бұл бағыттағы жұмыстарға қандай жол қойылды? Енді қарап отырсаңыз, мұны атқарылып жатқан шаралар да бар. Мысалы, бұрын сізге айта өтейін, автошиналар бұрын кәдеге жаратып жататын еді. Қазір осы 1200-1300 тоннаға шейін автошиналар жинақталып алынып, Smart Draper деген осы жерде жаңа кәсіпкер бар, серіктесі сол жаңағы суару түтікшелерін дайындап жатыр. Содан кейін жаңағы резеңке ұнтақтарын пайдаланып, ол уже басы Қытайға кетіп жатыр, Германияға кетіп жатыр. Сонда экспортқа шығып жатқан қалдықты өзі пайдаға отходы, доходы дейді ғой. Сөйтіп сондай шыққан мәселе, сондай атқарылған шаралар да бар. Сондай ақ соңғы бір 2 жылдың ішінде 2460 автомашина ескі. Соларды қабылдап, осы біздің министрлік тарапынан жаңағы
ынталандыруу чаралары, эки жоба жүзөгө асырылды. Бирөө сертификат берүү, бирөө жагына автокөлүктүн ээсин сатып алат да, соган сонда 2460 автокөлүктү бирликти тесттеп, тиешти жаңагы сураныс ээлери калдыкты өңдөө бактында жумуштар байтып отурганыңыз. Түшүнүктү. Нақты жауап енді өзіңізде тікелей нақты жауап ала алмадым. Қазір біздің телекөрерменнің тағы бір сауалында өтейікші. Хорошо. Тыңдап тұрмыз. Амынау, саламатсыздар. Мынау сұрағыма бірден көшкен ба деп едім. Осыдан 10 шақты жыл бұрын мынау Қызылорда қаласының айналасындағы бейберекет салынған мынау кірпіш зауыттардың осының түтінін жұтып отырмыз. Бұның заңдылығын тексерсек, ауылдың елді мекеннен 500 метр былай салынса болады деген баяғы совет үкіметіндегі заң екен. Енді осыны жұтып отыра береміз ба? Мынау Қызылорда жезқазған трассының бойына шығарамыз деген басшылардың ертеректе айтқан уәдесі бар еді. Осыны әлі жұтып отырмыз. Рахмет сізге. Сұрағыңыз орынды. Иә. Бұл мәселеде біздің назарымызда жалпы қазіргі күні осы қала орталығындағы бірнеше кірпіш жаңағы дайындау цехтары қаланың сыртына көшіріліп жатыр. Иә, мына Қызылорда құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кірпіш зауыты мына Шанхайдағы, одан кейінгі бірсыпырасы біз газға ауыстыру жөніндегі өзінің жобаларын ұсынып жатыр. Бұл бірте-бірте өсіп жаңағы мейлінше қоршаған ортаға аз әсерін азайту бағытындағы жобалар жүзеге асырылатын болады. Енді осы ретте айта кетейін, бүгінгі күні мына біздің биылғы жылы мына облыстық бюджеттен қоршаған ортаның сапасын нысаналар көрсеткіші жөніндегі сондай мына жобаны жүзеге асырып қазіргі күні оның қорытындысы белгілі болады. Сол мәселе жалпы қаладағы қоршаған ортаның сапасына бір индикаторлар қояды. Сол арқылы біз осы жаңағы қоршаған ортаға тұрғындардың тұрмыс тіршілігіне әсер ететін жағдайды жаңағы бәсеңдететін жағдайға алып келеміз мұның бәрін. Тек бұл шамалы уақытты қажет етеді. Қанша уақытты қажет етеді? Енді бұл енді қазір енді қанша уақыт деп айта алмаймыз. Өйткені бүгінгі күні кәсіпкерлік субъектінде оның құқықтарын қорғайтын, оған жаңағы оның кәсібін дамытуға көп заңдар көп десе сол жағында қолдау көрсетілген. Сондықтан енді кәсіпкерліктің де жаңағы кәсібін тежей беруде бұл өзі де біздің жалпы экономика біздің дамуына кейде алып келетіні ол анық. Сондықтан бұл енді бұл жалпы біздің бағытымызда бар, жұмыс бақылауымызда бар, реттеу шаралары қарастырылып жатыр. Жалпы мынау облыстың енді атмосфералық ауасының ластау көздерінің бұл негізгі көлемінің бірі осы автокөлік құралдары. Дұрыс, автокөлік, иә. Жалпы көлік осы күні қала көлемінде өте көп қазір. Жалпы осы ретте қаншалықты жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы мына бүгінде мына жанар жағармайдан мына газ отынына көшу мәселесі. Дұрыс айтасыз, иә. Осы газ қаншалықты қауіпсіз отын саналады? Отыны. Бұл енді мінекей сұрағыңыз өте орынды болып отыр. Қазіргі күні мына біздің аймақта мына газозаправочный станция дейді ғой. Газбен жаңағы газға ауыстырылған осы заправкалардың 67-сі бар. Иә. Бұл қазір қарап отырсаңыз кез келген мына бензинмен жаңағы заправить ететін станциялардың бәрінің қасында газозаправочный станциялар бар. Иә. Сондықтан мен сізге айта кетейін, бұрын осы автотранспорттан түскен қоршаған ортаға мына ластағыш заттардың жалпы көлемі 80,000 тонна болса, бүгінгі күні 60,000 тоннаға төмендеп отыр. Ол жаңағы осы автотранспорттардың газға көшірілуінің нәтижесінде. Сонымен қатар мына қоғамдық көліктерді газға ауыстырған жөнінде жалпы көпшілік хабардар. Мына автобустың парктегі жаңа 60%, 65% тек жаңа газбен жүретін жаңағы автокөліктер болып соларды ауыстырып бейімделген. Бұл да болса мінекей біз осы қоршаған ортаны салмақты азайту бағытында атқарылып жатқан шаралардың бір тек қана тарауы. Жаңа өндіріс орындарын ауыстырғанды есептемегенде бұл. Түсінікті. Жалпы негізінен аймақтағы осы негізгі экологиялық мәселелерді шешу жергілікті атқарушы органның жалпы тікелей құзыретіне кіреді ғой. Енді осы ретте сіздердің тарапыңыздан осы жергілікті атқарушы органға экологиялық мәселелер, оның шешілу жолдары жөнінде қандай да бір ұсыныстар беріліп отырады ма? Және осы ұсыныстар нақты кезеңде қандай ұсыныстар сіздердің тарапыңыздан
өзің кезегін күтіп тұр. Біздің департаменттің жалпы тарапынан осы облыс әкімдік жанында экологиялық кеңес бар. Сол кеңеске облыс әкімі орынбасары Серік Салауатұлы Қожанасов төрағалық етеді. Және оның құрамында белгілі экологтар, өкілетті мемлекет органдарының қызметкерлері және қоғамдық бірлестіктердің өкілдері соған кірістірілген. Осы кеңесте біз әрдайым осы өлкедегі, осы аймағымыздағы жалпы экологиялық проблемалардың тізімін жасақтап, оның шешу жолдары жөніндегі тиісті ұсынымдарды шығарып беріп отырады. Біз мысалы департамент тарапынан 2013 жылдан бастап 4 рет облыс әкімдігінің мәжілісіне мәселелерді қойып, шешу жолдарын қарастыру жөнінде мәселелерді қойып келеміз. Бұл біздің өзіміздің тікелей міндетіміз. Енді мына бүгінгі күнгі мына экологиялық проблема деп айтатын болсақ, мәселе деп, біздің өңірімізде әлі күнге шейін мына біз жаңа жақсы айтып өттіңіз, жаңағы технология заманы, жаңа технология заманы деп біз әлі полигон туралы әңгіме айтып отырмыз. Біздің 145 жаңағы полигондардың соның бір 5-6 ғана жалпы экологиялық талапқа сәйкес келеді, қалғандары былайынша экологиялық талапқа сәйкес келмейді. Осы мәселелерді біз әрдайым айтып жатырмыз. Сонымен қатар тағы бір айтып жүрген, көтеріп жүрген мәселелердің бірі мына қазір жылына 45-50-ге шейін әлеуметтік объекттер салынып жатыр аймағымызда. Сонымен қатар мына ауыз су бағдарламасын таза сумен қамтамасыз етуде барлық елді мекендерге ауыз сулар тартылды. Қазір ауылдық жерлердегі кез келген үйге немесе кірсеңіз, олардың үйіне қазір тікелей жаңағы су жүйесінен келіп тұрған су, таза су қамтамасыз етілген, және моншасы бар, басқа тұрмыстық сулары бар, сонымен әрбір үйде бір септик бар. Осының өзі көрдіңіз бе, қоғам дамыған сайын, әлеуметтік жағдайым жақсарған сайын да оны қоршаған ортаға бір қандай да бір теріс ықпалы болады. Осы жөнінде мінекей біз әрдайым мәселе көтеріп жатырмыз. Әрбір елді мекенде су жинақ, лас су жинақтағы тазарту қондырғымен қамтамасыз ету жөніндегі жобаларды жүзеге асыру жөнінде. Бұл жөнінде атқарылып жатқан шаралар да бар. Жалпы мына біздің әсіресе біз енді өндіріс аймақтарын көбірек талап етіп, енді билік тарапынан қолдау күтіп тұрған мәселелерді айтып отырсыз ғой. Соның өзі шешімін тауып жатқандар. Мысалы мына қаланың шетіндегі мына өкпе ауруханасы маңындағы бұрынғы кеңес үкіметі кезінде мына цикздан қалған миллион тоннаның үстінде көмір несі бар, көмір қалдығы, күлінің қалдығы бар, залатвал дейміз. Сол бүгінгі күнге шейін ешқандай кәдеге жаратылмай келе жатыр. Енді біз осыны күн тәртібіне қойып, енді қазір бір жобалар қарастырылып жатыр. Мына мысалы мына шиелде салынып жатқан шиелі цемент, гежуба цемент жаңағы заводы, цемент завод дейді қысқаша айтқанда. Сол мысалы осыған қызығушылық танытып отыр. Осыны цемент өндірісіне өзінің бір шикізат ретінде, қоспа ретінде пайдалану жөнінде өзінің жобасын ұсынып отыр. Енді біз жобаға біз қоба осыған бүгінге дейін мына желмен ұшып озыңды деп сол жердегі тұрғынның мазасын қашырды. Соған мазасын қасырды, және жанында біздің Сырдария өзені ағып жатыр. Жел тұрған сайын судың бетіне қонады. Ол көмір слагының бойында түрлі жаңағы ауыр металдар болады. Сол мына теріс әсері өте бір сондай бір алаңдатарлық мәселе деп айтуға болады. Сондықтан осы жобада мінекей шешімін тауып кетсе енді бірсыпыра салмақ азаяды деген тұжырым бар. Осы тағы да бізбен байланысқа шыққан екен телекөрермеміз, тыңдайық. Саламатсыздар ма? Кешір. Саламатсыз ма? Саламатсыздар ма? Мынау Саяхат мөлтек ауданынан еді. Мына жерде 6-7 асфальт завод бар. Жаздың күні осы жерден демалу қиын. Неше түрлі ауру, балдарымызда ауру болып жатыр. Осыны көшіру жөнінде 2012-2013 үгітілері берілген еді, сол аяқсыз қалды. Бірінші сұрақ. Жолдаңыз, екінші сауалыңызды. Мына сұрақ өте орынды сұрақ. Біз біліп жүрміз мұны. Мына Саяхат ауданы негізі бұл аудан өндірістік аймақ. Негізі қаланың генпланында бұл жерге тұрғын үйлер орналаспау керек еді. Біз мұны кезінде жаздық та көтердік те мәселені. Бірақ соған әртүрлі қандай бір осы өткен уақыттарда осы тұрғын үйлерді сол өндіріс орындарына берді. Бүгінгі күні тұрғындар көріп отыр, соның зардабын шегіп отыр. Бірақ бұл мәселені шешу бағытында біз енді өзіміздің реттеу шараларын қарастырып жатырмыз.
сол жердегі бірсыпыра жаңағы асфальт зауыты бар, Қызылорда жолдары деген соның мазутпен пайдаланатын ластағыш заттар шығаратын көздері өткен жылдар газға ауыстырылды. Тағы бір-екі мекеменде біз сондай талап қойып отырмыз, жаймен белгілі бір мерзімде газға көшіру жөнінде. Бұл тек қана ол жерде өндіріс орны емес, сол жердегі жаңағы асфальт зауыттар. Сонымен қатар мына сығанақ базарда, базардың маңына барсаңыз, кемінде бір 40-50 автотранспорт тұрады. Ол автотранспорт шағының өзі сол жердегі аймақтағы тұрғындардың тұрмыс тіршілігіне кері әсерін тигізіп отырғаны белгілі. Жалпы бұл мәселе, мына айтып көтеріп отырған мәселе, мына санитарлық эпидемиологиялық бақылау органдарының құзыретіндегі мәселе. Өйткені мына тұрғындарға қолайлы сапалы қоршаған ортаны қамтамасыз ету, яғни тұрғын мекен ету ортасына қамтамасыз ету жалпы сол органдардың құзыретінде. Біздікі жалпы қоршаған ортаға әсеріне баға беру. Сондықтан бұл бірден бір мәселе, осы әрбір өндіріс орнының өзінің санитарлық қорғаныш аймағы болады. Соған ешқандай тіпті жаңағы әлеуметтік объектілер, тұрғын үйлер, даже әрекетке не жаңағы ауыл шаруашылығы өнімдерін бақша егуге болмайды, өйткені ол өндіріс орнының санитарлық қорғаныш аймағы. Енді соған қала әкімдігі тұрғын үйді орналастырғаннан кейін зардабын неке тұрғындар шегі тартып отыр енді. Ал осы жаңа өзіңіз айтқан мекемелермен сіздер қаншалықты тығыз байланыстасыз, жұмыс жасайсыздар? Енді мәселе мынандай мәселеде, осы сол жобаларды қарастырып, сол өндіріс орындарының бізде экологиялық рұқсат немесе жаңа экологиялық сараптан өткізген кезде осы өндіріс орындарының жаңағы әсері санитарлық эпидемиологиялық бақылау органдарымен алдымен солардан өтеді. Олар сол өндіріс орындарының тұрғындардың денсаулығына, мекен ету ортасына кері әсерін бағалап беріп келісім берілді. Егер ол орындар келісім бермесе, біздің орында ол экологияның жетпейді. Ал сіздердің келісімдеріңіз қажет емес па? Біздің келісіміз қажет. Біз бірінші... Сіздер келісім бергенсіздер бұл, берген болыптырсыздар. Біз бұлай түсінуге болады. Бірінші ол кезде біздің заңнамаға, біздің департамент келіп түскен жобадың ішінде санитарлық эпидемиологиялық органның сараптамалық қорытындысы тұрады, келісім берілген. Келісім берілген деген біз екінші қадамды бастаймыз. Егер ол келісім бермесе, мына жоба бізге келмейді. Осындай бір заңнамада ал олардың келісімін жоққа шығаруға сіздердің еш құқықтарыңыз жоқ. Біз сияқты мемлекеттік құзыретті орган ол. Сол жаңа тікелей осы мәселеге жаңа тұрғындарын көтеріп отқан, олардың тұрғыны жаңағы өмір сүру ортасына қолайлы ахуалды қалыптастырып, соған реттеп отыратын бірден бір мемлекеттік орган. Марат Ердәулетұлы, жалпы енді айтып отырсыз ғой, мына Сабалақ аумағындағы сондай бір өндірісті аймақ, негізінен бұл жерге қоныс тепеу керек еді деген енді шынымен де саяхат микро мөлтек ауданындағы қазір жағдайды айтып отырсыз. Жалпы осылайша, жалпы мынау қаланың төрт бұрышында, жалпы мынау әрбір өңірдегі ахуалды сіздер қаншалықты зерттеп зерделеп отырасыздар? Бір мониторинг жүргізіледі ма? Ахуал, яғни әр аймақта әртүрлі болып тұр ғой. Біз енді өзіміздің тікелей міндетімізде өндіріс орындарының тікелей әсеріне біз баға береміз. Ал жалпы жаңа сайтып қан жаңағы жалпы қоршаған ортаның сапасының мониторингіне Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорынның филиалы бар. Соның арнайы осы құрылымдық бөлімше сол мониторинг жасап отырады. Ал олар бізге өз кезегінде мына шектеулі нормативтер болады ғой. Содан асқан фактілерді бізге ұсынып отырады. Біз соның әрі қарай соны жою жөнінде шараларды қабылдаймыз біз. Ал мәселені енді айта аласыз ба? Қандай асқан фактілері, жаңа айтып отырсыз ғой, фактілерді ұсынады деп. Негізінен қай аймақ бүгінде жалпы мына экологиялық? Әдемі сұрақ болып отыр, неге мен үшін мына біздің жалпы өзімізде былайынша мониторинг жүргіземіз. Сонымен қатар Қазгидрометтің мәліметтеріне қарағанда мына біздің қалаға кіреберіс ортадан өткен темір жолдың бойында әрдайым осы мына ластағыш заттардың нормативінің асқаны байқалады. Қай темір жол? Кәдімгі бірақ қала кіреберіс. Беркөлден кіріп келген кездегі мына жаңағы әсіресе мына Қани Мұратбаев баратта темір жолға тіреді ғой. Сол маңайда мына элеватордың тұсында арғы бетіндегі сонымен қатар вокзалдың аймағында сондай ақ ескі базардың аймағында әрдайым және саяхат мөлтек ауданында осындай жаңа қоршаған ортаның сапалы көрсеткіштерінен артық кеткен, нормативтен артық кеткен концентр ПДК дейміз ғой, жаңа содан артық кеткен жағдайлар болады. Мұның біз өзіміз зерделеумен анықтағанымыз мына қаладағы жаңа темір жол бойынан
қаладан шығып баратқан пойыздардың, қала кіріп баратқан пойыздар өзінің жылдамдығын бәсеңдетті. Сол кездегі бөлінетін ластағыш заттар бар. Оған қоса, мына сол темір жолдың екі бойында автотранспорт, интенсивный движение дейміз біз енді. Сол жерде автотранспорттан бөлінетін ластағыш заттар бар. Жаңа айтып отқан өндіріс орындарынан бөлінетін жаңа ластағыш заттар бар. Осының бәрі айналып келгенде қоршаған ортаның сапасын төмендеуіне алып келеді. Сондай-ақ тағы бір айта кететін мәселе, жаңа ескі базардың маңайында да осындай әрдайым жаз дүкендері ол жерде былай қарапайым халыққа, тұрғындарға дейік, бізге өте қолайсыз ахуал туындайды. Біз соны әрдайым жергілікті атқарушы органдар осыны реттеу керек. Біз бұл жөнінде мәселе көтеріп жүрміз. Кезінде біздің көтерген базар маңында адамдарға қаншама азық-түлік сатылып жатады ашық күйінде. Дұрыс айтасыз өте. Сондықтан мінекей жаңағы біз кезінде айтқанымыз бұл жерге автостоянкаларды, автотұрақтарды қоюға болмайды. Жаңағы автотранспорттың қозғалысын жаңағы односторонний дейді ғой, бір бағытта тағы да сондай-сондай сағат 8-ден бастап кешкі 8-ге шейін қандай да бір шектеулерді қоюға. Бірақ бұл мәселені көтердік, оны кезінде оны былай қолға алып та көрді, бірақ сол жерде кәсіпкерлердің бұл жаңа сауда саттығына, олардың жаңағы құқына шектеу келтіру жағына келгенде осыған мәжбүр болды осылай дегенмен де бұл мәселе сөйтіп қалды. Бұл енді біздің бір неміз, бұл әсіресе жаздың күні барып осы жаңағы кері әсері өте қатты байқалады. Ал жалпы күзде, қыстың күні біздің енді әрдайым желдің өтінде бір жаңағы Алланың берген бір несі. Осындайда Қызылорданың желді аймақ болғанына тіпті қуанасың да дейсіз ғой. Сондай бір себептер бар. Қуанамыз деген жаңағы мәселесі емес, бірақ дегенмен де осында себептер бар. Ал вокзал маңындағы да жаңағы мәселе, темір жолдың әсіресе қазір енді темір жол қатынасы дамып тұрған уақыт, келген тепловоздар тұрады, оның ар жағы қасында мына вагонның деполары бар. Бұрыннан кеше кеңес үкіметінің кезіндегі қалыптасып қалған жер орналасып қалған өндіріс объектілері, мұның бәрі айналып келгенде мына еліміздің аймағының экономикасына жұмыс жасап тұрған инфраструктура. Сондықтан бұл мәселе енді жалпы проблема бар. Халықтың жаңа айтатындай мәселесі орынды, сіз айтып отқандай мәселе. Жалпы біз енді мынау біздің жанымызда Байқоңыр. Осы біз ғарыш тегерудің жетістігін, осы қоршаған ортаны қорғауда бір қаншалықты бір ұтымды пайдалана алып отырмыз. Біз енді қазір оның экологиялық зияндығы туралы да айтамыз да. Енді кезінде 1962 жылы ең алғаш рет Юрий Гагарин осы ғарышқа ұшқан кезде ешкім ойламаған шығар, осы космостың бүгінгі күнге жетістігін көреміз деп. Жалпы біздің өзіміз сұрағымыз орынды болып отыр. Бүгінгі күні осы ғарыштың біздің департаментке немесе осы жалпы пайдасын айтайын бір несі. Қазір біздің министрлік ғарыш сапары жаңағы республикалық мекемесімен келісімшартқа отырып, осы ғарыштан қашықтан бақылау бағдарламасын жүзеге асырды. Қазір бізде биылғы жылы жаңа пилоттық жоба дейді, алғашқы жылы осы жылдың басында басталды. Қызылорда қаласынан 50 км радиустағы елді мекендердің жанындағы аймақтағы әкімшілік бірліктегі жатқан бейберекет қалдықтардың бәрін біз ғарышпен ғарыштық жаңа зондтау арқылы бізге түсіріп, бізге компьютерге беріп отыр. Біз оны біздің мамандар дер кезінде барып, жергілікті атқарушы органдармен, ауыл округінің мамандарымен барып, оны кәдімгі компьютерге түсіріп, алғаш түсірілген қызыл болып түседі. Сосын оның жою шараларын бір жерге тасымалдау, арнайы белгіленген орынға тасымалдау жөніндегі талаптарды біз қойып отырмыз. Содан кейін ол жөнделгеннен кейін жаңағы жасыл умный редактор деген өзінің бағдарламасы бар, соған түскеннен кейін ол ана қызыл жарық жасылданады. Бұл енді алғашқы бір қадамдары. Біз енді осы ғарыш сапарына жақында өзіміз департамент ұсыныс жаздық. Осы мәселені облыстың барлық аймағына, әрине бұл қарызын талап етеді, сонымен қатар мына жер қойнауын пайдаланушылар тарап аймағында да осындай тәсілмен осы бағдарламаны әрі қарай дамытсақ деп. Бұл да енді өзінің қолдауын білдіреді деп ойлаймын. Сонымен қатар енді жақсы айтылып кетті, бүгінгі жаңағы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы даму бойынша енді цифровизация дейміз ғой. Қазіргі заңнамаларда осы жаймен еніп келе жатыр экология кодексі. Бірақ
табиғат пайдаланушыларды тікелей міндеттемейді, бірақ соны құзыретін, соны бағыттайтын бір сыпыра баптары бар. Бірақ міндеттей алмай отыр бүгінгі күні. Өйткені бұл белгілі бір өтпелі кезеңді қажет етеді деп ойлаймын. Өйткені мына мемлекеттік мониторинг онлайн режимде бізде дайын болу керек. Сол жер қойдан пайдаланушылар өзін өзі бақылап, сөйтіп жаңа неге жүйеге бағдарламаға беріп, бүкіл халықтың, бүкіл бұқараның соған қол жетілігін қамтамасыз етілді. Бұл енді осы бағдарлама жүзеге асады, бұл тоқтап қалмайды, болашақ біз осының игілігін көреміз. Біздің эфирдегі уақытымыз аяқталып қалды да, сонда дегенмен сізден соңғы сұрақты сұрағым келіп отыр. Енді біз мынау бүгінде жаңағы ғарыштың үлкен сондай бізге Қазақстан мен Ресейдің арасындағы бір жаңағы өзара бірлестік, бұның бір пайдасы бар, және екінші жағынан бір зиянын да көріп отырмыз ғой бүгінде халқымыз. Жалпы протон зымыран тасығышы осы ұшқан сайын осы атмосфераға түрлі улы заттар бөлінетіндігі бұл экологтармен расталып отыр. Ал енді осыны бір жою бағытында бір қандай бір Ресей үкіметімен нақты кезінде бір келісім шарттар ма, бар ма? Өйткені мына өзіңіз байқап отырсаңыз, жалпы әрбір осы ұшырылды деген сәттен бастап бізде жел тұрғанда тіпті адам денсаулығынан ол айқын көрінеді. Жаңағы көзі қышып, жаңағы түш көрініп, жалпы аллергиялық ауруларға, түрлі қауіпті дерттерге алып келіп соғып жатқан рас. Енді жаңағы мәселенің жалпы төркініндегі мәселе жаңағы ұшылымдардың санын шектеу болып табылады бүгінгі күні. Бұл да біздің экология департаменті мен немесе облыс әкімдігінің көтеріп жүрген мәселе. Осы бағытта 2014 жылы 24 қарашасында осы Ресей үкіметі арасындағы бірсыпыра келісімшартқа қол қойылды. Осы ретте 17 жылдан бастап жаңа протон зымыраны, жаңа грузовой дейміз ғой, жүк тасымалдау сол 2 есеге қысқарады. Одан кейінгі 20 жылы бұл жаңа қысқарған тағы да 2 есеге қысқартылған. Сөйтіп 25 жылы сол ұшырылатын жаңағы саны тағы 5 есеге асады. 26 жылдан бастап мүлдем жаңағы протон ұшыру тоқтатылды деген екі ортада келісім бар. Бұл енді екі жақ қойылған келісім. Тағы бір айта кететін мәселе, жаңағы әрбір ракета ұшқан сайын зымырандары біздің Ресей жағынан да және Қазақстан жағынан да оны мониторинг жасап отыр. Ғарыш экологиядағы республика мемлекеттік кәсіпорын бар, оның арнайы бейімдеген лабораториясы бар. Ол жаңағы зымырандардың жасағанға дейінгі сол жерде қоршаған ортаның сапасынан проба алады, ұшқаннан кейінгі де пробаны алып салыстырып бақылап отырады. Сондықтан жаңағы біздің енді тұрғындардың күмәні бар ұшқан сайын осындай деп. Бірақ енді бір мәселе бар. Бір тұрғынға былай әсер етеді, бір тұрғынға былай әсер етеді. Біреу байқайды, біреу байқамайды деген сияқты. Бұл да енді бір мен бұл енді жаңа қазір екінің бірі байқайтындай болды ау. Енді мүмкін шығар, енді бұл сұраққа мен жауап беремін, өйткені бұл өзі тиісті уәкілетті органдар адам денсаулығына қатысты әсерін бағалайтын, соның денсаулығына қатысты. Сондықтан мен тек қоршаған ортаның сапасына қатысты. Экологиялық қауіпсіз деп отырсыз. Иә, сондай. Қауіпсіздік жағы шаралармен қамтамасыз етілген. Бұл неге қауіпсіз деп, егер штаттан тыс жағдай болған жағдай, өзің біліп 2006 жылы, кеше 2013 жылы штаттан тыс жағдайлар болды. Лайым солай болсын. Құлады, иә. Лайым солай болсын. Жалпы аймақ тұрғындарының ол денсаулығына залал келетіндей мәселенің болмағаны әрине. Қазір енді әрине дұрыс. Жаңағы экологиялық қауіпсіз ракета дайындалып жатыр Қазақстан Байтерек бағдарламасы бойынша. Бұл енді өзінің нәтижесін береді, көрсетеді деп. Рахмет сізге бүгінгі әңгімеңізге. Жалпы сіздердің тарапыңыздан атқарылып жатқан жұмыстарға біраз қанықтық, және осы мынау экологиялық ахуалды түзеуде өздеріңізге көп жауапкершілік артылған екен. Сол абырой биігінде болдыңыздар әрдайым. Қызметтеріңізге табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, келесі сейсенбіде тікелей эфирде жүздескенше аман саулықта болайық.